сәлеметсіздерме. Топырақ механикасы, іргетастар және негіздер пәні. Дәріс тақырыбы топырақтардың физикалық қасиеттері. Дайындаған сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушысы Мұхамеджанова Әсел Төлеубекова. Дәріс жоспары. Топырақтардың жаратылысы және құрамы. Топырақтардың құрылымы мен текстурасы. Топырақтардың физикалық қасиеттерінің сипаттамалары. Топырақтардың жаратылысы және құрамы. Топырақ деп құрылыс мақсатында қолданылатын жер қыртысының беткі қабаттарының түрлі құбылыстардың әсерінен мүшіліп, үгіліп, ұсақталуының нәтижесінде түзілген пішіні мен әрілігі әртүрлі қатты түйіршіктерден тұратын шөгінді тау жыныстарын атайды. Топырақтарды табиғи қасиеттеріне байланысты сусыма және байланысқан деп екі топқа бөледі. Сусыма топырақтарға құмдар, қиыршық тастар және кесек тастар жатады. Ал байланысқан топырақтарға сазды, иленгіш топырақтар жатады. Сусыма топырақтардың иленгіш топырақтарға қарағанда қатты түйіршіктерінің арасындағы байланыс жоққа тән. Керісінше, иленгіш топырақтарда мұндай байланыс мейлінше мықты болады. Алайда оның шамасы қатты түйіршіктердің беріктігінен бірнеше есе аз болады. Топырақтар жаратылыс тегіне байланысты тау жыныстарының континенттік немесе теңіздік шөгінділерінен пайда болған. Континенттік топырақтардың түрлері элювиальды, делювиальды, пролювиальды, алювиальды, дельтті, эолды және мұздық. Элювиальды топырақтар тау жыныстарының үгілген жерінде орын ауыстырмай пайда болған. Кесекті қырлы, қабатсыз және ірілігі бойынша әркелкі болады. Мұндай топырақ құрамына қарай сазды, құмды, қиыршық, кесек тасты болып келеді. Делювиальды топырақтар қыраттардың беткейлеріндегі үгілген тау жыныстарының өз салмақтарын және атмосфералық судың ағысының әсерінен алғашқы орындарынан жылжып жиналуынан пайда болған. Пролювиальды топырақтар деп атмосфералық немесе тасқын судың ағысының әсерінен үгілген тау жыныстарының басқа жерден орын ауыстырып, қыраттардың етегінде жиналуынан түзілген шөгінділерді атайды. Алювиальды топырақтар белгілі бір арнамен ағатын су ағындарының өзендердің әрекетінен түзілетін шөгінділер. Кесектері жұмырлы, домаланған және ірілігі бойынша сұрыпталған қабаттар түрінде болады. Дельтті топырақта өзеннің атырау түзетін сағаларында жиналатын үйінділер. Көбінесе құмды, сазды шөгінділерден әк тастардан тұрады. Эолды топырақтар желдің ұшырып тасымалдауынан жиналған құм төбелер, шағылдар, жалдар түрінде пайда болады. Мұздық топырақтар мұздықтың және оның еруі нәтижесінде туатын су тасқындарының әрекетінен пайда болатын мариналар, флюгиакляциялық шөгінділер. Мұздықтың көшу барысында олардың табанында жаншылып нығыздалғандықтан мариналық топырақтардың еріктік қасиеттері ерекше жоғары, сығылғыштығы өте төмен болып келеді. Теңіздік топырақтар мынадай шөгінділерден түзілген. Теңіздер мен мұхиттардың түбіне шөккен материктік, судағы әртүрлі тұздардан түзілген химиялық, организмдер қалдықтарының шоғырлануынан пайда болған органогендік. Топырақтардың құрылысқа қажетті қасиеттерін дұрыс бағалау үшін олардың жаратылу тегін білудің маңызы өте зор.
Өйткені осыған байланысты белгілі құрылыс материалдарымен салыстырғанда, табиғи топырақтар қасиеттерінің күрделілігімен, жоғарғы сығылғыштығымен, кеуектілігімен, су өткізгіштігімен және жалпы күйінің уақыт бойынша өзгергіштігімен ерекшеленеді. Топырақтардың құрамы мынадай үш түрлі заттармен сипатталады. Ірілігі әртүрлі минералды қатты түйіршіктермен, сумен, және ауамен немесе газмен. Сөйтіп, топырақты құрайтын денелер үш түрлі күйде болуы мүмкін. Қатты, сұйық, және газ тәрізді. Кейбір жағдайларда топырақтың құрамында басқа да заттар болуы мүмкін. Мысалы, мұз, тұз, органикалық қалдықтар. Жалпы топырақтардың қасиеттері олардың құрамындағы әртүрлі күйдегі заттардың үлестің мөлшеріне байланысты кен аралықта өзгереді. Топырақтың минералды қатты түйіршіктері. Ол дегеніміз не? Кез келген топырақтың қаңқасы, ірілігі, пішіні, қасиеттері әртүрлі қатты түйіршіктердің жиынтығынан тұрады. Топырақтардың құрылысқа жарамды қасиеттерін бағалау үшін олардың қатты түйіршіктерін ірілігі және минералды құрамы бойынша жіктеп қарастырады. Қатты түйіршіктердің ірілігі бойынша жіктелуі. Топырақ құрамындағы қатты түйіршіктердің шамасы бірнеше сантиметрден бір микрометрге дейінгі аралықта болуы мүмкін. Қатты түйіршіктер өлшемдік шамасына байланысты мынадай төрт түрге бөлініп жіктеледі. Қиыршық тасты, құмды, тозанды, сазды, яғни қатты түйіршіктерінің өлшемдері мына жерде миллиметрде келтірілген. Қиыршық тасты түйіршіктерден тұратын топырақтарға қатаң қаңқа, ерекше, жоғарғы көтергіштік қабілет пен су өткізгіштік қасиет тән. Құмды түйіршіктерден тұратын сусыма топырақтар да жоғарғы су өткізгіштігі мен беріктілігі мен статикалық жүктемелердің әсерінен төмен сығылғыштығы мен ерекшеленеді. Дегенмен, мұндай топырақтар бастапқы тығыздық күйіне байланысты динамикалық жүктемелердің әсерімен көп мөлшерде нығыздалып шығуы мүмкін. Тек қана сазды түйіршіктерден тұратын топырақ көбінесе су өткізбейді. Ылғалды күйінде иленгіш және статикалық жүктемелердің әсерінен көп мөлшерде сығылғыш қасиетке ие болады. Сондай-ақ мұндай топырақтар динамикалық жүктемелердің әсерінен де көтергіштік қабілетін төмендетіп, орнықтылығын жоғалтуы мүмкін. Тозанды түйіршіктерден тұратын топырақтарға құмдар мен саздарға тән барлық кемшіліктерді жатқызуға болады. Тозанды топырақ суды нашар өткізеді. Табиғи жағдайда мұндай топырақтың құрамына қатты түйіршіктердің жоғарыда көрсетілген барлық түрі әртүрлі мөлшерде енуі мүмкін. Топырақтардың минералды құрамын білу топырақтың құрылысқа жарамдылығын, яғни сапасын алдын ала болжап бағалауға мүмкіндік береді. Сусыма, яғни қиыршық тасты, құмды топырақтардың қатты түйіршіктері көбінесе мынадай минералдардан түзіледі. Кварц, дала шпаты, слюда және т.б. Құрамында слюда бар құмдардың түйіршіктерінің өзара үйкеліс күші аз болғандықтан беріктілігі мен орнықтылығы төмен болады. Кварцты құмдар құрылысқа өте пайдалы. Өйткені беріктілігі мен химиялық зиянды ортаға төзімділігі өте жоғары. Сазды, яғни иленгіш топырақтардың құрамында каолинит, матмарилланит, гидрослюда атты минералдар жиі кездеседі. Құрылыста матмарилланитті сазды іргетастың негізі ретінде қолдану өте қауіпті.
Өйткені мұндай топырақ суланғанда күрт ісініп, бастапқы көлемін көп мөлшерде ұлғайтады. Бұл құбылыс оның қатты түйіршіктерінің үлесті беті, яғни түйіршіктің сыртқы бетінің ауданының оның массасына бөлгенге тең. Ерекше үлкен болғандықтан су молекулаларымен байланысы аса белсенді түрде жүруімен түсіндіреді. Мысалы, түйіршіктердің үлесті беті минерал каолинит үшін 10 метр квадрат грамм болса, минерал монтмориланит үшін 800 метр квадрат грамм болады екен. Яғни араларында 80 есе айырмашылық бар. Сөйтіп топырақтардың қасиеті негізінен олардың құрамындағы өте ұсақ сазды түйіршіктердің үлесті мөлшеріне байланысты өзгереді. Өйткені түйіршіктердің шамасы неғұрлым ұсақ болса, соғұрлым олардың үлесті беті үлкен болады. Сыртқы орта мен әрекеті ерекше белсенді болады. Сондықтан топырақтарды түрлері бойынша жіктегенде басты фактор ретінде олардың құрамындағы ен, уақ сазды түйіршіктердің мөлшері ескерілуі тиіс. Келесі кестеден осы сазды топырақтардың жіктелуін жалпы сусыма топырақтар, яғни топырақтардың жіктелуін келтірілген. Сазда құмайт құм. Бұл жалпы масса бойынша сазды түйіршіктердің мөлшерінің шамасына сай іріктелген. Топырақ құрамындағы судың түрлері және қасиеттері. Топырақтардың қасиеттеріне суды тигізетін әсері өте зор. Әсіресе, өте ұсақ, колоидты, түйіршіктерден тұратын сазды топырақтардың көп қасиеттері олардың ылғалдылық дәрежесімен тікелей байланысты. Топырақ құрамында су байланысқан және байланыспаған күйде болады. Байланысқан су тек қана сазды топырақтарға тән. Осы құбылысты түсіндіру үшін сазды топырақтың минералды қатты түйіршігінің су молекулаларымен өзара байланысу әрекетін қарастыру қажет. Қатты түйіршіктің беті теріс зарядталған. Сондай ақ оны айнала қоршай орналасқан су молекулаларының әрқайсысының бір ұшы оң, ал екінші ұшы теріс зарядталған дипольдар түрінде болады. Сөйтіп беті теріс зарядталған қатты түйіршікпен оны айнала орналасқан дипольдар түріндегі су молекулалары арасындағы электромолекулярлық өзара әрекет күштерінің әсерінен әрбір түйіршікті қоршай байланысқан су қабықтары пайда болады. Мұндай күштердің ең үлкен шамасы 1000 мегапаскальға жуық теріс зарядталған қатты түйіршіктің бетінде әсер етеді. Міне, мына бірде бір суретті қарап отырсаңдар, топырақтың құрамындағы құрылымдық бөлшектер көрсетілген. Өте ұсақ колоидты бөлшектер шамасындағы минералды қатты түйіршіктердің үлесті беті үлкен болғандықтан олардан тұратын сазды топырақтың құрамында байланысқан су молекулаларда көп мөлшерде болады. Суретте көрсетілгендей электромолекулярлық өзара әрекет күштерінің шамасы минералды қатты түйіршіктің бетінен алыстаған сайын азайып, тіпті белгілі бір қашықтықта өзінің шамасын жоғалтып жойылады, яғни сөнеді. Сонымен жалпы байланысқан су қабығының қалыңдығы 0,5 микрон шамасында болады, және оның ішінде берік байланысқан су және осал байланысқан су қабықтары орналасады. Берік байланысқан су қабығы тікелей минералды қатты түйіршікті қоршай орналасады. Бұл қабықтың қалыңдығы судың үш молекуласы шамасындай. Осындай күйдегі су өзінің көп қасиеттері мен қатты заттарға ұқсас. Мысалы, тығыздығы 2,4 тонна метр куб, мұздану температурасы 78 Цельсия градус, тұтқырлығы, серпімділігі және ығысуға қарсы беріктілігі ерекше жоғары. Мұндай суды кәдімгі жағдайда
сыртқы қысым түсіру арқылы сығып шығару мүмкін емес. Ал топырақ құрамынан бөліп алу үшін 105 Цельсий градустан жоғарғы температурада кептіреді. Осал байланысқан су қабығы, берік байланысқан су қабығын сырттай қоршай орналасады. Судың бұл түрін топырақтан шамасы өте үлкен сыртқы қысымның бірнеше мегапаскалдан бірнеше жүз мегапаскалға дейін әсеріне ғана сығып шығаруға болады. Жалпы байланысқан судың қасиеттерін білудің құрылыс үші үшін маңызы өте зор. Мұндай су гидростатика және гравитация заңдарына бағынбайды, яғни сүзіліп немесе ауырлық күшінің әсерімен жылжып ақпайды. Тұздарды ерітпейді, тығыздығы 1 тонна метр куб шамасынан асады, ал мұздану температурасы 0 Цельсий градустан көп төмен. Сазды топырақтардың иленгіштік, жылжымалық және басқа да күрделі қасиеттері олардың құрамында осындай су түрінің болуымен түсіндіріледі. Бос су әдетте осал байланысқан су қабығын айнала, яғни электромолекулярлық өзара әрекет күштерінің әсерінен өрісінен тыс орналасады. Топырақтың құрамындағы бос су оның табиғи ылғалдылығымен сандық көрсеткіш ретінде сипатталады. Бос суды гравитациялық және капиллярлық су деп бөліп қарастырады. Гравитациялық су топырақ сулары ретінде ауырлық күшінің және арындарының айырымының әсерімен үнемі қозғалыста болады. Сөйтіп, мұндай сулар өздері сүзіліп өтетін топырақтарды ерітіп, шайып, суфозияға ұшыратуы, немесе олардың түйіршіктерін қалқытып, Архимед заңына сәйкес қабаттардың салмағынан туындайтын табиғи кернеулерді азайтуы мүмкін. Сондай-ақ, су өткізбейтін төмен орналасқан төсеніш қабаттарға гидростатикалық қысым түсіруі де ықтимал. Капиллярлық суға сорғы күштердің айырымының әсерінен топырақ суының деңгейінен жоғарғы топырақ кеуектері бойынша көтерілген су бағандарын жатқызады. Мұндай судың көтерілу шамасы кеуек тесіктерінің өлшемдеріне, яғни топырақ түріне байланысты болады. Мысалы, профессор Лебедевтің деректері бойынша құмдарда 1,2 метр, құмдақтарда 3,5 метр, саздақтарда 6,5 метр, ал саздарда тіпті 10 метрге дейін шамасында болуы мүмкін. Бұл жағдайды ескерудің ғимараттардың іргетастары мен жер мен түйісетін бөліктерін қорғау, жер төлелерін сулану мен ылғалданудан сақтау, негіз топырағының қасиеттерін дұрыс бағалау үшін тәжірибелік маңызы өте зор. Топырақ құрамындағы газдар бос және қуыстарда жабылған немесе кеуек суында еріген күйде болуы мүмкін. Бос газ атмосфералық ауамен еркін қатынасатындықтан топырақтың қасиеттеріне айтарлықтай әсер етпейді. Ал кеуектердегі жабылған және бос судағы еріген газдар болса, топырақтың сығылғыштық қасиетіне тікелей ықпал жасайды. Атап айтқанда, алғашқысы топырақтың сенімділік деформациясын тудырса, соңғысы оның жалпы сығылғыштығын арттырады. Топырақтардың құрылымы мен текстурасы. Топырақтар негізінен табиғи ортада ұзақ мерзімде өтетін түрлі құбылыстар мен үрдістердің нәтижесінде жаратылған күрделі заттар болғандықтан, олардың құрылыс ісіне жарамдылығын, оның ішінде беріктілігін, сығылғыштығын, су өткізгіштігін, мынадай сапалық көрсеткіштермен алдын ала жуықтап бағалауға болады. Топырақтың құрылымы, текстурасы, құрылымдық байланыстары және құрылымдық беріктігі. Құрылым – топырақтың ішкі құрылысының сипаты, яғни топырақты құрастырушы минералды түйіршіктердің пішімдері, өлшемдері, сандық үлесі және өзара әрекет ету ерекшеліктері. Табиғи шөгінділерден пайда болған топырақтардың құрылымын мынадай үш түрге бөліп қарастырады.
түйірлі, кәрес пішінді және үлпекті. Түйірлі құрылым сусыма, яғни иленгіш емес топырақтарға тән. Кәрес пішінді құрылым сазды түйіршіктердің суда тынуы кезінде бір-бірімен жабысуының арқасында түзіледі. Үлпекті құрылым тұнық суда өте ұсақ қалуыты түйіршіктер шөккенде пайда болады. Сөйтіп соңғы екі құрылым мен иленгіш, яғни сазды топырақтар сипатталады. Текстура – топырақтың дене бітімі, яғни оны құрастырушы минералды түйіршіктер мен бөлшектердің кеңістікте өзара орналасу сипаты. Топырақтардың текстурасын олардың құрамындағы шөгінді заттардың жинақталу жағдайларына байланысты үшке бөліп қарастырады. Сусымалы, қабатты және біріккен. Сусымалы текстура иленгіш емес топырақтарға тән. Қабатты текстура көбінесе теңіздік шөгінділерден түзілген топырақтарда кездеседі. Мұнда текстура топырақтарда анизотроптық қасиет тудырады. Біріккен текстура мен мұздық саздар мен саздықтар, теңіздік небалшықтар мен тұмбалардың кейбір түрлері эолды лёс топырақтар сипатталады. Топырақтардың құрылымдық байланыстары. Жаратылысы күрделі, түйіршікті, кеуекті, табиғи күйдегі топырақтардың механикалық қасиеттерін дұрыс бағалау үшін олардың ішкі құрылымдық байланыстарын білудің маңызы өте зор. Топырақтардың құрылымдық байланыстары деп олардың түйіршіктері мен бөлшектерінің арасындағы табиғаты күрделі байланыстарды атайды. Олардың пайда болу себептері топырақта болатын сыртқы және ішкі энергетикалық өрістердің өзара кешенді әрекет етулерімен түсіндіріледі. Мысалы, осындай байланыстардың туылуының басты себебі ретінде табиғаты электромагнитті молекулярлық күштерді атауға болады. Топырақтардың құрылымдық байланыстарының негізгі түрлеріне және олардың ерекшеліктеріне мыналар жатады. Суы коллоидты құрылымдық байланыстар. Олар тұтқыр иленгіш жұмсақ қайтымды болады. Және кристалды құрылымдық байланыстар. Олар сынғыш, морт, қайтымсыз, суға төзімді немесе суға төзімсіз болады. Сулы коллоидты құрылымдық байланыстар су қабықтары мен қатты минералды түйіршіктердің арасында туындайтын электромолекулярлық өзара әрекет күштерінің әсерлерінен пайда болады. Неғұрлым қатты түйіршіктерді қоршаған су қабықтарының қалыңдығы жұқа болса, яғни топырақтың ылғалдылығы аз болса, соғұрлым айтылмыш әрекет күштері көп болып, осындай байланыстардың беріктігі арта түседі. Сондай-ақ, егер топырақтың ылғалдылығы жоғарылайтын немесе табиғи құрылымы бұзылатын болса, онда мұндай байланыстар әлсірейді немесе жоғалады. Алайда тексотропты саздар табиғи құрылымы бұзылғаннан кейін ұзақ мерзімге тыныш күйі сақталған жағдайда өздерінің бастапқы құрылымдық байланыстарын біртіндеп қайтадан қалпына келтіреді. Мұндай құбылысты сазды топырақтардың тексотроптық нығаюы деп атайды. Көбінесе сулы коллоидты байланыстар ылғалды күйдегі сазды топырақтардың құрылымдарына тән. Кристалды құрылымдық байланыстар. Топырақ құрамындағы минералды қатты түйіршіктерді өзара біріктіретін түрлі табиғи цементтердің әрекеттерінен салдарына пайда болады. Мұндай байланыстардың беріктігі табиғи цементтерді түзетін минералдардың қасиеттеріне тәуелді. Мысалы, осындай біріктіргіш заттар суға ерігіштігі белгілі гипспен және кальциттен тұратын болса, онда мұндай топырақтың суланғанда кристалдық байланыстары жойылады. Егер табиғи цементтің құрамына кремний және темір тотықтары енетін болса, онда топырақтың кристалдық байланыстары берік, әрі суға төзімді болады. Жалпы, кристалды байланыстар берік болғанмен морт, сынғыш келеді, және бұзылғаннан кейін бастапқы қалпына қайтып оралады. Топырақтардың физикалық қасиеттерінің сипаттамалары. Топырақтардың физикалық қасиеттерінің сипаттамаларын білу, олардың құрылысқа жарамдылығын алдын ала болжап білуге мүмкіндік береді.
Топырақтың табиғи күйіндегі қасиеттерін дұрыс бағалау үшін, оның құрылымдық байланыстары бұзылмаған, ұлғалдылығы өзгермеген сынамалар зерттеледі. Осындай мақсатта инженерлік геологиялық ізденістер жүргізу барысында шовтардан және ұңғымалардан пішіні куб немесе цилиндр тәрізді зерттелетін топырақтың табиғи күйдегі үлгілері монолиттер қазылынып алынады. Оларда зертханалық жағдайда сынамалар дайындалып, қажетті сынақтар мен зерттеулер жүргізіледі. Топырақтың тығыздығы ру әрпімен белгіленеді. Ол топырақтың табиғи күйіндегі массасын оның көлеміне бөлгенге тең. Топырақтың түйіршіктерінің тығыздығы ру S әрпімен белгіленеді. Ол топырақтың құрғақ күйіндегі массасын оның тек қана қатты минералдық түйіршіктерінің көлеміне бөлгенге тең. Топырақтың табиғи ылғалдылығы W ол топырақ сынамасының көлеміндегі ылғалды массасын сол көлемдегі қатты минералдық түйіршіктердің массасына бөлгенге тең болады. Осы сипаттамалардың мәнін анық түсіну үшін топырақтың құрылымдық бөліктерінің шартты сұлбасын, яғни моделін қарастырайық. Мына жерде көріп отырсаңдар, топырақтың құрылымдық бөліктерінің шартты сұлбасы. Яғни бір дегеніміз қатты түйіршіктер, мына жерде ауа болады, шымшы ауа немесе газ. Осы үш бөліктен араласып, біз яғни топырақтың монолитті құрылады деп айтамыз, топырақтың несі. Құрылымы. Енді топырақтың физикалық қасиеттерінің туынды көрсеткіштеріне келетін болсақ, туынды көрсеткіштеріне біз саз топырақтардың иленгіштік санын, ақыштық көрсеткішін және топырақтың кеуектілік коэффициентін жатқызамыз. Сонымен бірге топырақтың ылғалдылық дәрежесі жатады. Яғни біз бұл көрсеткіштерді туынды көрсеткіштер деп неге атаймыз? Себебі бұларды біз формулалар, арнайы формулаларға салып анықтайды екенбіз. Топырақтың түйіршіктеріне ішкі салмағы не, гамма S есептелінеді. Құрғақ топырақтың меншікті салмағы гамма D. Суда қалқыған топырақтың меншікті салмағы гамма SB. Яғни осы формулаларды білу арқылы біз топырақтың физикалық қасиеттерін толығымен анықтай аламыз. Топырақтар мемлекеттік стандарт бойынша жіктеледі. Негізінен екі топқа бөліп қарастырамыз топырақтарды, сазды және құмды топырақтарды. Сазды топырақтар иленгіштік санына байланысты құмай, саздақ және саз болып бөлінеді, ал ылғалдылық дәрежесіне байланысты ылғалдылығы аз, ылғалды суға қаныққан болып ажыратылады. Сонымен бірге аққыштық көрсеткішіне сай қатты иленгіш аққыш деп ажыратылады. Ал құмды топырақтардың жіктелу көрсеткіші олардың әр шамалы түйіршіктерінің фракцияларының яғни мөлшеріне байланысты қиыршық тасты құм, ірі құм, ірілік орташа құм, ұсақ құм және тозаңды құм болып жіктеледі. Сонымен бірге құмды топырақтар кеуектілік коэффициенті бойынша тығыз, тығыздығы орташа және борпылдақ болып жіктеледі. Мына жерде енді бақылау сұрақтары берілген. Осы бақылау сұрақтарына жауап іздеу кезде сендерге көп сұрақтар қосымша түсінікті болады. Себебі сендер қосымша тағы да материал іздейсіңдер. Сондықтан да осы материалдарды сұрақтарға жауап беру үшін мына әдебиеттермен қолдануды ұсынамын. Осы мен дәріс аяқталды, келесі кездескенше.